Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен мен бүгін Нура 999. Міне, біздің үшінші бөліміміз зомби апокалипсистің. Енді біз осы жерден адам іздейміз ба или бүгінгі видеода бір нәрсе істейміз әйтеуір. Айтпақшы, достар, сіздерге бір жаңалығым бар. Менде көп, осындай көп балта тауып алдым. Бірақ бір тағы бір блоктар тауып алдым. Бірақ бір жаманы, палаткамды жоғалтып алдым, достар. Йо, еще түн болып жатыр, қараңыздар. Онда бүгінгі видеомызды біз бастайық. Ал кеттік. Түн. Ух, ема. Ал мен адам іздейтін боламын. Зомбилер көбейіп кетті че-то. Не? Ема, достар, мына адам өткен секілді. Иә, өткен. Мына жақта бір дауыс шығады че-то. Лә, лә деп жатқан. Ах, ах, мына жақта бір адам бар ма екен? Бар ма екен адам, е? Көрейік. Бісміллә! Ей, сен кімсің, ей? Ей, ей, ұрма, ей! Атам, ей! Тоқта! Тоқта деймін саған. Атам, тоқта. Тоқта. Сенің атың кім? Төбеден жазып тұр. Стив? Иә. Менің атым Нура 999. Е, атам, е, тоқта, е. Дубин, е, сен қалай тұрсың ба сен өзі? Сен ешкім, ешқандай зомби тістемеген ба? Тістегенге ұқсап тұрмын ба, не? Жоқ. М? Онда тістемеген. Кеттік, е. Оқты зомби көп, жынды, кет. Онда Кет снеха. Мен қалай таптым Орманға. бұл жақта екенімді? Ой, мен. Ей, камераға түсіп жүрмін ма? Кейін бүйтіп, Ютуберсің ба, не? Е, ютубқа жіберем бұны. Ses Ой, бәрібір бір нәрсе қылып жіберем әйтеуір, істеп тастайтын жер тауып. Төбеге мінемін ғой, төбеге. Артында. Аа, зомби, қаш, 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 қаш. Қаш, қаш, қаш. Кет, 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 кет. Бір зомбидің өзі сәл болсын мықты ғой, иә. Әлемде зомби апокалипсис өте күшті болып жүріп жатыр ма? Иә. Сен қай қаладан келдің? Ой, мен Астанадан келгенмін. Қаш, қаш, қаш. Мутант, паук. Қаш. Радиация болған ба? Білмеймін, құбыжықтар да бар арасында. Мына жер біртүрлі екен ғой, мына жер. Иә. Радиация болған ба? Иә, бір нәрсе болған әйтеуір мына жерде. Тоқташы. Мына бар ма? Жоқ, мен тек факел бар. Факел бар ма, мына жерге Иә. қойшы. Осы жақта сәл отырайық. Иә. Сен жағыңа қарап отыр. Ема, кел. Зомби. Ұр, ұр, ұр. Болды, өлді. Уф. Отырайық осы жерде сәл. Жарық жерде зомби болмайды деген. Жан, жан, е, өшпе, жан, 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 жан. Жан, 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 жан. О, болды, жанды. Ема, ана ше, ана ше. Адам! Неміс, неміс, ана жерде. А! А! Ема, анау немістер зомбилармен дос болып алған ба сонда, иә, дос. Иә. Иә. Ой, сондай шығарған ғой. Неміс па, кім? А! Менде пистолеттің оғы жоқ. А! Ема, мен пистолеттің оғы таусылып қапты. Брат, бір штак пистолет берші. Пистолеттің оғы деген. Кешіріңдер. Кені. Ух ты, балта алыпты мынау. Сенде де бар ма? Менде де бар. Иә. Артында неміс! Маған. Мен сенің досың. Ей, кел. Кән, өлді. Ема, брат, толмаған. Бір қарным ашылды, қарным. Е, ана жарық жерге кеттік, е. Ема, қалдырып кеттік қой ана жарық жерді. Ой, міне не. Қаяқта еді ол? Мына жақта. Ой, ауылға кеткен ба, не біліп па, не? Кеттік. Ема, неткен зомби апокалипсис. Ё-моё, мынау немене, мынандай не түскен мына жерге өзі? Не мынау? Е, ала бер, тамақ маған керек емес. Отыра тұрайық осы жерде сәл. Таң атқанын күтеміз ба? Иә. Онда өзімізге мына жерден бір нәрсе жасап алайық. Бірақ менде блок та бар. Кән? 46, 64. Менде де бір блок бар. Қанша? 64. Короче, мен блогымды істей салайық. Кең жерге барып, сол жақта үй жасау керек. Иә. Шу бізге не? Кирка керек. Иә. Кирка. Тұр. Мына грибті ала салшы. Кирка па? Жан-жақты бақылап тұру керек. Короче, төбені жаппай ақ қоя саламыз да, не істейміз? Жаппай ақ қойса. Же, жаба салайық та. Ничего. Бірақ тағы өрмекші кіріп кетіп. Ема, ана ішінде неміс жүр. Или біреу. Бір қарақшы біреу. Ойбай. Ана ішке қойып жіберіппін. Сындырып жіберші соны. Давай, сындыр, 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 сындыр. Көмектесіп жатырмын. О, ема, менің қолым жаман ауырып кетті. Қай білем? Қайқа? Қай білем? Мен бақылап Бақыласын. Да, үйге кір. Үйдің есігін жауып қояйық. Короче, есікті жоқ қой. Болды, все. Ей, бәрібір. Бір-бірімізді ұрып отыр, ұрып отыратын болдық қой енді, ұрып ұрып. Бізге не істейсің? Бізге не керек? Бізге кирка керек, кирка жаса. Кирка. Мен палканың өзін жасай алмай отырмын. Бұл күйіп кетейін дедім ғой, кетер. Емақа, далаға шығып қалсақ, зомби бәрі бізді қоршап тұрса. Просто біттік қой, иә. Менде дубинің нелері бар екен. Давай мына не қылып қояйын. Мына сүйегі не алып тұр менде. Короче, мына факел тұра берсін, мен мынауымды алып алайын. Дерзко бір балтамды. Дерзко, просто дерзко. Балтамды алып алайын. Катанамды кейін қолданамын. Міне менің балтам дерзко. Кирка біреу жасадым. Біреу ғана жете ма не? Саған. Болыпты, әке. Маған профессионал секілді. Әке. И прошникпіз ғой біз деген. Алдың ба? Иә, иә, алдым, алдым, болды, все, все, все. Жоқ тастадың. Спасибо, спасибо. А? Иә, жауып тастадым, немесе қал. Да, скелеттер кеп. Ой, скелеттер деппін ғой. Немістер. Иә, немістер. Немесе сүйек адамдар бар ма? А! Зомби, зомби! Тш, тш. Бір орында тұр. Тш, қозғалма. Қозғалма, қозғалма. А, болды, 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 қозғала бер. Ема, зомби не іште тұр ғой? Айба, біздің үйдің жанында жүр зомби. Өртеніп кетеді, я азан болып жатыр. Ю, не үстіне? Саған болды. Мен өзімнің дубинкамен ұрып тастайын сені. Азан болады ма? Иә, азан болады. Актерлар да бар. Мына кеттік бұл жерден тұрайық. Ей, тоқта. Біз бірінші мына нелерді алайық та, тастарды керек болады. Дұрыс, дұрыс айтасың. Ема, енді бұны 2 сағат сындырамыз. Онда достар, қазір стопқа қоя тұрайын. Бәрін сындырып алайын. Сол кезде қосамын видеоны. Міне достар, бәрін сындырып біттім. Мынаның жанын қараңдар, азайып кетті. Еще бағана менің жаным азайды, бірақ қазір толып қалды. Ана іште крипер болған еді. Келіп мына ішке келгенде жарташы, ема достар, бұның жартысынан көбісін ішіп қойды ғой. О, нормально. А осы неден сындырса? Мына ішке құлап кетті. Құлап кетті. Біздер деймін, екеуміз ақ үйіміз ғой. Мына жерде тұрып аламын онда. Азанға шейін күтеміз ба, жаңбыр біткенше? Иә. Онда күтейік азанға шейін. Ах, достар, әлі жаңбыр қоймады. Біраз демалып алдым да, әлі демалмапты. Біраз істеп отыр әйтеуір. Ну, ема. Жаңбыр сонша қатты жауып отыр, е? Айбой! Жауып кеттім. Ема. Да, мына ағаш сындырып тастайық. Или тұра берсін ба? Осы жерде үй қылып алайық өзімізге. Зомби, зомби! Айда! Өлді. Ема. Е, давай мен өзім, менде блоктар бар, сол блоктармен осы жерді жабайын. Есікті қалай жасайсың? Ана не білесің ба? Иә. Берші онда нелерді. Ағаштар жете ма? Жететін шығар, көру керек. Жетеді, жетеді. Ой, Мен біз қоршай білмеймін. кезінде неше зат жасағанбыз. Мына нәрседе жұмыс істеп. Ма. Е, анандай не жұмыс істеу ма? Маю. Ой, ашиш. Чек. Ой. Есікті қай жаққа қоямыз? Білмеймін, бір жер или есікті кейінірек қоямыз да. Сәл дамып алайық дегендей. Ойбай. Түсіп кеттім. Қазір. Мына жерге біреу қояйық. Мына жерден түсеміз ба біз? Иә, осы жерден түсеміз. Мына жерге тағы біреу қояйық. Е, жоқ, мына жерге түспейміз. Короче. Иә. Болды да. Енді мына жерге тағы біреу қояйық. Тағы біреу. Бррр, жарып кеттім ғой, елки-палки. Иә, жаман болып отыр что-то бүгін погода, иә. Ана күні ғана жап жақсы еді. Короче, осы жерден бастап не істей салайық? Жаба салайық. Ема. Біткен погода. Уф. Е, мынаны не қойшы, короче. Мынаны алып тастаймын. Мына балтамен сындырып тастаймын. Ема, жаман тез добавить етті. Осы жерге қоя салайын. Мына ағаш сындырма, окей? Мынаны сындырма, мына нелер бізді қорғап тұр ғой. Шөптері. Сол шөптер, ана ағаштың несі ше? Ағаш сындырсаң, шөптер де кетіп қалады. Естідің бе? Ема, мына жерде енді жабу керек бізге. Давай бүйтіп жабайық. Конкретно. Иә. Е, мына жер жабылмапты. Ема, мына жер ничего, ничего. Енді мына жерге қояйық та. Осы жерге, осы жерге қояйық. Болды. Болды, біздің үйіміз сәл болсын бітті. Біраз жер. Не істеп қойдың? Ей, тоқта, тоқта, тоқта. Тоқта. А, болды, болды, болды. Все, все, все. Молодец, молодец. Әдемі болды үйіміз. Мына жерде свеча қойып қой.